Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге қазанда пісетін люля кебаптың рецептісімен бөлісемін. Ең алдымен сиыр етінен тартылып алынған фаршымызды тұздап аламыз. Және де пиязымыз ет тартқыштан немесе блендерден өткізілуі керек, яғни сөлі шығып езіліп тұруы керек. Сонда фаршымызды қуырған кезде жан-жаққа шашырап кетпейді. Содан соң қара бұрышымызды, паприка және куркумамызды саламыз. Сосын ұсақталып кептірілген нанымызды саламыз. Фаршымызды осылай қолмен жақсылап араластырып алуымыз керек және тоңазытқышқа жарты сағатқа салып қоямыз. Мен осы уақыт аралығында ағаш таяқшаларымды салқын суға салып алдым және де қолымызды кішкене сулап алып, таяқшамызға кебаптың формасын жасап шығамыз. Достар, менің каналымда басқа да видео рецепттер бар. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және де тіркелген соң қоңырау белгішесін басып қойсаңыздар, мен видео салған кезде сізге хабарлама болып барады. Енді қызып тұрған табамызға сұйық майымызды құйып аламыз. Содан кейін кебаптарымызды орташа отта екі беті қызарғанша қуырып аламыз. Енді картопымыздың сыртын ашып, жақсылап жуып, құрғатып аламыз. Сосын тұзымызды, паприка және дәмдеуіштерімізді қосып, жақсылап араластырамыз. Сосын фаршымызды қуырып алған майға барлық картоптарымызды осылай салып, қатты отта сырты қызарғанша қуырып аламыз. Енді қазанымызды отқа қоямыз және де майымызды 100 мл-дей сүзіп құйып, барлық картоптарымызды қатарластырып салып шығамыз. Және де осы картоптарымыздың бетіне кішкене ғана тұз сеуіп, кебаптарымызды орналастырып шығамыз. Содан кейін жарты стакан суымызды құйып, 35-40 минутқа бұқтырамыз. Мінекей осылай біздің кебаптарымыз дайын болып шықты. Енді ыдысымызға саламыз. Достар, сіздер де үйлеріңізде жасап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Менің отбасыма қатты ұнады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және де видеоны соңына дейін көрген болсаңыз, лайк басып, комментарий қалдырып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.